көш бастауға ниетті спортшылардың бірі, алғашқы 16 спортшының қатарынан көрімсейім дейді 2024 жылы. Ал оның қарсыласы Маргарита Гриценко, Қостанай облысының спортшысы. Ендеше дәл осы спортшылардың қазір өнеріне зер салатын боламыз. Ал біз үшін қазір маңыздысы, әрине, жеңіске лайықты спортшының топ жаруы. Бүгінгі таңда енді шетелден келген мамандармен иық тіресе қызмет жасап жатырсыздар. Өзіңіз үшін және Франциядан келген мамандардың қандай жаңашылдығы бір түртіп алатындай қандай да бір ерекшелікті байқадыңыз ба? Жаттығуға, методикаға? Әрине, оны бізге бір келу себептері болып отырған мынау біздің вице-президентіміз, еліміздің Асхат Расулұлы. Ол кісінің кеңесімен келген осы Франция елінен екі бірдей білікті бапкер маман келіп отыр, және де дәрігер бір маман келіп отыр. Бұл кісілердің тарихында да Франция еліне спортта көптеген еңбектер жазылған. Мысалға бізде қазір кеңесші болып жатқан бапкеріміз, оның өзі бір емес 7-8 рет Европа чемпионы болған, әлемдік дәрежеде, әлемдік чемпионатта екі рет әлем чемпионы болған, олимпиаданың жүлдегері болған, және де осы олимпиада комитетінен келіп отырған арнайы Франция елінен келген кеңесші. Бұл кісінің қазақ дзюдосына қосар үлесі мол деп ойлаймын. Өйткені бізде қазір бұл кісіден үйреніп жатқан жерлеріміз өте көп, алатын нәрселеріміз де көп. Өздеріңіз білесіздер, Франция елінің дзюдосы әлемдік деңгейде Япониямен қатарлас тұрған мемлекеттердің бірі, және де соңғы олимпиадада чемпион болған командалық есепте ол Франция елі әрине. Сондықтан үйренетін жерін, алатын жерін көп деген бұйыртса, осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Мен де өзімнің бір бестиімді қыстырмасам болмас, әйгілі Елдос Жұмақановтан бір екі сұрақ қойғым келіп отыр. Осы сәтті пайдаланып, әйгілі Елдос Жұмақанов, оны мына қасымызда отырған жастар жасөспірімдер суретке түсеміз деп отқан соның дәлелі. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Осы сәтті пайдаланып, осындай бір сұрақ бар. Қазір әлеуметтік желілер деген өте кеңінен дамып кеткен ғой. Дзюдоның көп деген пабликтары бар. Соның ішінде бір өзімнің бірнеше рет көрген сол видеолардың ішінде әйгілі Йоширо Маруямамен болған күрес, сол күресте бір жақсы әдіс жасап, сол Маруяманы ұтқандай болып көрінді. Бір жақсы әдіс жасап, сол Маруяманы ұтып, бірақ өкінішке орай төрешілер әдісті бағаламақ түгіл, жартылай жеңісте берген жоқ. Соңында жаңылыспасам жарақатты алып қалдыңыз, иә? Бірақ сол видеоның астында мына дзюдо деген құрмет деген осындай болады деп, сол Маруяма сізді татамидің сыртына шығарып салатқан сәті болды. Бәрекелді, керемет. Ал мына жерде таза жеңіспен Ипонмен Аруна Жангелдина жеңіске жетіп отыр. Өте әдемі қос дзюдошы да финалға лайық болып келді, бірақ өзінің тыңғылықты дайындығымен, өзінің керемет бабымен бұл финалға жеткен Аруна Жангелдина таза жеңіске жетіп отыр. Ақтөбе облысының қоржынында алтын. Құттықтаймыз.